оқушылар қайырлы күн сендермен байланыста онлайн химия мектебінен бақытова ақмарал бүгін сендерге химиялық байланыстар және кристалдық торлар тақырыбында өте күшті сабақ дайындап қойдық соңына дейін міндетті түрде көріп алыңдар пайдалы ақпараттар өте көп давайте онда сабағымызды бастайық енді бізде байланыстың төрт түрі бар бірінші байланыс бізде ковалентті байланыс бейметалдардың арасында ортақ электрон жұбының әсерінен түзіледі екіге жіктеледі полюссіз және полюсті болып электр тесіліктері бірдей бейметалдардың арасында түзілетін байланыс полюссіз болып табылады мына жерде ортада суретте тұрған бізде осы полюссіз байланыстың мысалы мысалға қараңдар сутек молекуласы бұл сутек молекуласы екі сутек атомынан түзіледі бір сутек атомының бір электроны бар екінші бір сутек атомының да бір электроны бар осы екі атом өздерінің жалқы электрондарын ортаға қою арқылы яғни электрон жұбы түзіледі осы жерде ол бірінші сутекке де ол екінші сутекке де тиесілі болады көрдіңдер ма сутек молекуласы түзілу үшін екі бірде сутек жұмсалып тұр ол екі бірдей бейметалл демек екеуінің электр тесілігі бірдей деген сөз ортақ электрон жұбы болатындығын міне дәлелдеп көрсеттік сәйкесінше кез келген газ жатқызуға болады яғни екі атомнан тұратын газдар хлор газы азот газы оттек газы деген секілді енді бізде ковалентті полюсті байланыс бар полюсті байланыс дегеніміз түрлі бейметалдардың арасында түзіледі бұлар енді табиғаты ұқсас бейметалдар болғандықтан әрине электр тесіліктің мәнінде аса қатты айырмашылық болмайды себебі бейметалдардың электр тесілігі бір бірінің төңірегінде да бейметалдар мен байланыс құраса олардық алшақ болады себебі металдар беруге бейім олардың электр терсілігі төмен ал бейметалдар алуға бейім олардікі жоғары болады ал мына жақта біз почти бірдей почти жақын деп айтамыз да электр тесіліктің мәндерін сәйкесінше мысалға аш -қлор. бұл жерде аш молекуласын бір сутек атомы бір хлор атомы құрап тұр екеуі де бейметалл бірақ әртүрлі бейметалдар мысалға H2SO4. H2SO4 молекуласын сутек күкірт оттек бейметалдар құрап тұр сәйкесінше әртүрлі сондықтан да ковалентті полюсті болады екен ә, келесі кеттік бұл түсінікті шығар деген ойдамын ковалентті байланыстың түзілу механизм бері. ең алғашқы механизм ол алмасу механизмі жаңағы сутек молекуласын келтірейік бір сутек атомы жалқы электроны бар екінші бір сутек атомы жалқы электроны бар осы жалқы электрондар саған да тиесілі маған да тиесілі деген механизммен h екі молекуласын береді яғни сутек молекуласының түзілуі осы механизмге бағынады алмасу механизмі келесі екінші механизм енді алмасу түсінікті аса қатты қиындық тудырмайды екінші донорлы акцепторлы механизм донорлы акцепторлы механизмде бізде катиондар түзіледі соның бір мысалы ретінде аммиак молекуласы аммиак дегеніміз азоттың минималды тотығу дәрежесіне сәйкес келетін ұшқыр сутекті қосылыс азот бесінші топта орналасқан бестен сегізді алып тастасақ азоттың минималкасы минус үш яғни азоттың өзіне қабылдай алатын электрондарының саны үш деген сөз ол төрт электронды ол бес электронды одан көп электронды яғни қабылдай алмайды үштен көпті осыны ескеріп отырып біз оған сутектің катионын қосамыз сутек катионы яғни сутек ионы бұл жерде сутек өзінің бір электронын берген күйде деген сөз ескеру керек сутек бір электрон өзі кесте бойынша егер ол бір электронын беріп жіберсе ода электрон қалама, ма әрине қалмайды тек қана оның ядросы қалады сонда осы аммиак молекуласына ол келіп қосылады да бізге аммоний деген катионды береді бірақ ол катион ә, ретінде келді себебі азотта мына жерде электрон жұбы бар еді соның қасына келді яғни азот өзінің электрон жұбын беріп тұрғандықтан ол донор ал сутек сол орынға келіп тұрғандықтан ол акцептор деп аталады бірақ түзілуіне аса қатты бас қатырмауға болады бастысы донор акцептор механизм бойынша түзілген қосылыс десе яғни азоттың қосылысы дейтін болса ол аммоний дегенді белгілеуге болады ол nh 4 плюс катион бұл катион сәйкесінше металдар сияқты тұздар бере алады біз оны тұздар тақырыбын қарастырған кезде айтқан болатынбыз аммоний тұздардың жеке алынуын айттық аммоний тұздарының ыдырауын да айттық ұмытып қалған болсаңдар сол сабаққа қайтадан оралып қайтадан бекітіп алу керек дәл солай фосфордың ұшқыш сутекті қосылысы ph 3 бұл жерде фосфор өзінің минималка тотығу дәрежесінде сәйкес фосфор үш электрон ғана ала алады төрт бес ала алмайды ескеру керек соны сонда ол сутек катионымен бізге фосфоний деген катионды береді ол PH4 төрт бұл да бір валентті катион ретінде тұз бере алады дәл солай су молекуласы суте катионы мен аксони деген катионды бере алады H3O плюс деген міне n 4 PH4 және H о плюс донорлы акцептілі механизм бойынша түзілген иондар екен осы үштікті жазып алыңдар бұл үштік сендерге міндетті түрде тесте келеді жалпы аксонидің түзілуі жайында біз диссоциацияны өткен кезде қосымша айтатын боламыз кеттік келесі ковалентті байланыстың сипаттамалары осы жерде жалпы тез айтып кетем, әр сипаттаманы өздерің қосымша жазып алыңдар дәптерге міндетті түрде керек бірінші байланыстың полярлығы мысалға полярлықты бірден мындай мысалдармен түсіндіру керек аш хлор бастайық міне осындай үш молекула берілді қайсының полярлығы жоғары деген тұрақ келуі мүмкін полярлық жазып алыңдар электр тестіліктің айырмашылығымен сипатталады яғни электр тестілігінің айырмашылығына тең дельта деп айтсақ болады сонда мысалға аш бромда бромның электр терстілігі бұл жерде жоғары себебі аш бром молекуласын сутек береді электронды ал бром алады қайсысы алса электр тесілік сода жоғары сонда бромның электр тесілігінен сутекті алып тастасаң аш бромның полярлығын шығарып алуға болады дәл солай аш хлорда да сутек береді хлор алады бұл жерде хлордан сутектікін алып тастасақ полярлықты шығарып аламыз аш фторда да дәл сол бірақ енді біз электр тесіліктің мәнін жатқа білмейміз ғой біз тек қана фтор максималка -қа, ол төртке тең екенін білеміз қалғандарын бізге жаттап керек емес ал енді біз электр тесіліктің мәнін білмейтін болсақ полярлықты қалай анықтаймыз деген сұрақ болуы мүмкін бірақ шешім мына кестеде так галогендерді қарайтын болсақ жетінші топ міне фтор хлор бром астында тұр демек бұл жерде ең күшті фтор екендігін білеміз осы бром хлор фторды салыстырғанда фтордың электр терсілігі жоғары сәйкес дельта кімде жоғары болады аш фторда жоғары болады ғой чем аш хлорға чем аш бромға қараған кезде Сында бұл жерде полярлығы жоғары аш фтор одан кейін аш хлор одан кейін аш бром былай қоюға болады міне себебі үшеуінде де сутек бірдей жанында тұрған бейметалдардың күштілігін просто салыстыру керек қай бейметалл күшті соның полярлығы жоғары деген қорытындыға келеміз осылай қорытынды жасап өздерің белгілеп аласыңдар келесі бізде баланс еселігі жалпы баланс еселігі деген жаңа ортақ электрон жұбы түзіледі дедік қой сол жерде қанша электрон бар соған байланысты анықталады келесі бізде баланс ұзындығы екі молекуладағы атомның арасындағы ұзындық келесі төртінші байланыс бұрышы оны валентілік бұрыш дейді жазықтықта қанша бұрышпен орналасатындығы одан кейін байланыс энергиясы дәл осы бром сутекті хлор сутекті фтор сутекті қарастыратын болсақ осы молекулаларды атомдарға бөлу үшін жұмсалатын энергия бізде байланыс энергиясы деп аталады сұрақ келуі мүмкін байланыс энергиясы жоғары молекуланы көрсет деп осы үшеуінің ішінде сәйкесінше тағы да электр тестілік кімдікі жоғары фтордікі максималка мына жерде салыстырғанда ең күшті а фтор электр тестілік бойынша яғни фтордікі күшті брондікі ең әлсізі болып тұр ғой сәйкес байланыст энергия аш фторда жоғары болады себебі бұл электр жоғары болғандықтан сутекті өзіне қатты тартып тұр яғни электрон бұлтының тығыздығы ковалентті полюсті байланыста электр терстілігі жоғарыға қарай жылжиды вроде ортада тұр ортақ электрон жол бол бірақ кішкене фторға жылжып кеткен бәрібір электр тесілігі басым екендігін көрсету керек но плюс бір но минус бір екендігін сірә білеміз сәйкесінше бір біріне слишком қатты жабысқаннан кейін оларды ажырату да қиын болады энергия да көп жұмсалады деген сөз ал бұл жерде ә, аш бромға аз энергия жұмсалады се аш тормен салыстырғанда бромның электр терсілігі сәл төмендеу осылайша ә, тағы да қосылыстардың қатарын берген кезде жанындағы бей металдарды көбіне осындай сутектің қосылыстары береді ұшқыш сутекті қосылыстарды беріп қояды мысалға аммиакты фосфинді беріп қойып сол жерде де байланыс энергиясын сұрауы мүмкін сол кезде сендер сутек бәрінде бірдей ғой демек жанындағы элементтерді салыстырамын деген қорытындыға келесіңдер кеттік келесі ұм, және ковалентті байланыстың соңғы сипаттамасы ол қанығу мен бағытталу ковалентті байланысқа осы сипаттама тән қанығымен бағытталу келесі біз өтетін иондық байланыста бұл сипаттама болмайды электрон бұлтының ортақ болуына байланысты яғни электрон бұлтының демей ақ қояйықшы электрон жұбының дейікші сонымен кеттік келесі бізде иондық байланыс метал мен бейметалдардың арасында түзіледі мына жердегі че жүрті анимациям көрінбей тұрған сияқты да а вот енді көрінді міне көрдіңдер ма натрийде бір электрон кетті да фторға келді сәйкес натрий электрон кеткеннен кейін плюс болып қалды фтор электрон келгеннен минус болып қалды да екеуі бір бірін тартты плюс пен минус мына жерге жазып қояйық натрий өзінің электронын фторға беріп жіберді міне мына электрон жаңа мына кетті сәйкесінше сонда фтор бізде минус болып қалды ғой екеуі екі бөлек атом еді бірақ электрондарды секірткен кезде мынау катион болды натрий фтор анион болды сәйкес екеуі сосын барып бір бірін тартады да қосылысты береді бізге натрий фториді деген натрий фторидінің сонда түзілу механизмі төмендегі суреттегідей болып тұр деген сөз Металмен, бей метал мен бейметалл сәйкесінше металл беруге бейім бейметалл алуға бейім болғандықтан электр терістілігінің айырмашылығында өте көп болады айырмашылығы өте көп яғни так сосын біз кез келген жалпы металдың бейметалмен қосылысын келтіре берсек болады натрий хлор натрий сульфат ғым, деген секілді қылып ғым, енді біз қазір құрылысты жазайқшы се осы иондық байланыста бізде құрылыс бойынша келген кезде оқушыларда көбіне қиындық туындап жатады біз қарапайым бірінші со екі деген қосылысты алайық қиынға кетпей ең оңайынан бастайық бұл жерде оттек бізде минус екі тотығу дәрежесін көрсетсе көміртек плюс төрт тотығу дәрежесін көрсетеді яғни көміртек төрт валентті оттек екі валентті деген сөз сәйкесінше осы көміртек екі оттегі бар болғандықтан екі байланыс шығарады құрылысын жазатын болсақ бірақ көміртек өзі төрт валентті болу керек қой сондықтан екеуін жұптайды міне көміртек өзінің төрт валенттілігін шығарды сәйкесінше мына жақтағы екі валенттілікке оттек келеді мына жақтағы екі валенттілікке оттек келеді да бұл ц екі молекуласының құрылысы Ө, қос байланыстан тұр қос байланыс болса оның біреуі сигма біреуі пи сонда мынау бірінші сигма мынау екінші сигма мынау бірінші пи мынау екінші пи болады екен сәйкес екі сигма екі пи байланыс бар со екінің құрамында қарапайым құрылыс та сәйкесінше кес болатын болсашы бізде мына жерде күкірт минус екі сутек плюс бір күкірт екі сутек келіп тұр еківаленттілігіне міне бір валенттілік міне бір валенттілік мында сутек келеді мында сутек келеді бұл жерде бір екі сигма байланыс бар тек қана дара байланыстар ал енді бізге сәйкесінше қышқыл келетін болсашы h н үш деген бұл жерде біз ортадағы азоттың валентілігін анықтаймыз бірінші отек минус екі сутек плюс бір үшті екіге көбейтемін алты алтыдан бірді азайтамым азот мына жерде бес валентті болып тұр демек құрылыс азоттан басталады бірінші азотты жазып аламыз валенттілігін анықтадық бес валентті бірақ ең алдымен оттектің саны бойынша байланыс шығарамыз бізде үш оттек қой сондықтан үш байланыс шығады міндетті түрде сосын барып валенттілікті толықтырамыз азот бес валентті мында үш тұр бес болу үшін біз оның екеуін жұптауымыз керек жан жағынан шығара алмаймыз байланыстың саны оттектің санынан артпау керек сосын жетпей тұрған валенттілікті жұптай бересіңдер бірақ шығып тұрған баланс бізде үш жақтан шығып тұр сәйкес мында бір оттек мында бір оттек мында бір оттек келіп орналасады үш оттек молекулада орналасты енді сутек қалды орналаспаған ол үшін біз оттектерді зерттейміз жоғарыдағы мына оттек екі алып тұр оң жақтағы оттек екі валенттілікті алып тұр ал сол жақтағы оттек ші валенттілікті алып тұрған жоқ валент болып тұр ол тек қана демек мына жақтан бір валенттілік шығады да оған сутек келіп орналасады екен бұл азот қышқылының құрылысы сәйкес сигма пиді санау керек болса мынау бірінші сигма мынау екінші сигма үшінші сигма төртінші сигма мынау бірінші пи мынау екінші пи демек құрамында төрт сигма екі пи байланыс бар деген сөз жалпы байланыстың саны алтыға тең оның төртеуі берік байланыс сигма байланыстар екеуі әлсіз байланыстар пи әлсіз байланыс болып табылады сәйкесінше бұл жерде қараңдар міне сутек пен оттектің арасындағы байланыс болып тұр и, и, нақты бір осы аралықтағы байланысты алатын болса бұл ковалентті полюсті мына аралықтағы байланысты алатын болса ковалентті полюсті мына аралықты алса ковалентті полюсті мына аралықты алса ковалентті полюсті ал енді бізде калийдің карбонаты келсеші калий екі ц о үш осының құрылысын Өтек минус екі калий плюс бір үштек екі көбейтемін алты екіні бірге көбейтемін екі алтыдан екіні алып тастаймын көміртек бұл жерде төрт валентті деген сөз құрылыс көміртектен басталады көміртектің жанында өтектің саны үшеу демек үш байланыс шығарамыз Өтектің санынан байланыс көп болмау керек сосын барып жетпеген валентілікті жұптаймыз көміртек 4 валентті міне бірінші көміртектің валенттілігін кездегі бірінші заңдылық элементтер ретсіз орналаспайды олар өздерінің валенттіліктеріне сәйкес орналасады сондықтан біз бірінші көміртекті сосын оттекті сосын барып жанында тұрған металды немесе сутекті орналастырып жатырмыз міне біз мында оттек әкелеміз өтеге әкелеміз өтеге әкелеміз қараңдар оң жақтағы оттек екі валентті алып тұр өзінің валенттілігін сол жақтағы алмай тұр төмендегі алмай бір валентті болып тұр ғой демек мына жақтан бір байланыс шығады ол жерге калий келеді себебі құрылыста бізде калий бар мына жақтан бір байланыс шығады ол жерге бізде калий келеді сонымен екі калий бар бір көміртек бар үш оттек бар барлығы ә, орналасты бұл калий карбонатының құрылысы сәйкес сигма пи байланыстарды өздерің санап аласыңдар бірақ бұл жерде біз бұны не үшін жазып жатырмыз Надай сұрақ келуі мүмкін ә, так басқа түске жазып алайық калий мен оттектің арасында байланыс деп мысалға бұл иондық байланыс вроде вроде калий карбонаты металл мен бейметалдар тұрғандықтан сен оны иондық байланыс деп айтасың жалпылама түрде бірақ құрылысты ашып жазған кезде бұл жерде сенде ковалентті байланыс та болады мысалға калий мен оттектің арасы иондық байланыс болғанымен оттек пен көміртектің арасы бізде ковалентті байланыс қой себебі о екі бейметалл бір бірімен байланысып тұрған келесі көміртек пен оттектің арасы тоже ковалентті байланыс мына жақтағы көміртек пен оттектің арасы тоже ковалентті байланыс оттек пен калийдің арасы иондық байланыс демек кез келген осындай оттегі бар тұздардың құрылысын ашып жазған кезде оның құрамында ковалентті байланыс болад, болады оның құрамында иондық та байланыс болады екен сұрауы мүмкін осыны бізден ковалентті байланыста иондық байланысты түзе алатын қосылыс деп сол кезде біліңдер ол құрылысқа тәуелді санын сұрауы мүмкін мысалға міне ковалентті байланыстың саны мына жерде үшеу иондық байланыстың саны мына жерде бізде еке. нақты атомдар бір бірімен бұл жерде жалғасып тұр сол аралықтағы байланыстарды қарастырамыз тағы бір мысал давайте кеттік мысалға айталық калий сульфатын алсақ болады да немесе натрий сульфат дейік давайте натрий екі so 4 отек минус екі натрий плюс бір төртті екіге көбейтемін сегіз екіні біреуге көбейемін екі сегізден екі алып тастаймын күкірт алты валент күкірт алты валентті бірақ оттектің саны төртеу мұнда сонда төрт байланыс шығарамыз алты валентті болу керек бірақ күкірт сондықтан екеуін жұптаймыз міне ең алдымен күкірттің валенттілігін осылайша бердік все кеттік оттектер келеді енді оттек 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 молекуладағы төрт оттек орналасты міндетті түрде молекуланы қарап отырыңдар себебі көп оқушылар бар отектің санын үшеу қылып қояды отектің санын екеу қылып қояды шаруасы жоқ та молекулада қанша бар екендігінде сендер ненің құрылысын салып жатырсыңдар натрий ксо со төрттің құрылысын салып жатырсыңдар сондықтан ол жердегі бір күкірт ол жердегі төрт оттек ол жердегі екі натрий мына жерде құрылыста ол болуы керек міндетті түрде біреуін ұмытып кетіп екеуін тастап кетіп деген болмайды сонымен міне бір күкірт төрт оттек келді енді қараңдар сол жақтағы оттек төмендегі оттек бір валентті болып тұр сәйкес олар қосымша валенттілік шығарады себебі олар екі болу керек сол жерге бізге шыққан валентілікке мында бір валентті натрий мында бір валентті натрий келіп орналасады бұл натрий сульфатының құрылысы енді бұл жердегі байланыстарды сұраса әрине жалпылама түрде сен иондық деп айтасың сен металл мен бейметалдың арасында, не қосылыстың құрамы метал мен бейметал ә, бей да бірақ енді сен ашып жазған кезде мына аралық иондық байланыс мына аралық иондық байланыс қалғанның бәрі ковалентті қараңдар мына оттек мына оттек пен күкірт мына оттекпен күкірт мына оттекпен күкірт ковалентті сонда төрт баланыс квовалентті екі байланыс иондық болады екен тағы бір құрылыс жазып жіберейікші кальций карбонаты деген осы маңызды сигма пи байланыстарын санаған кезде оқушылар шатасып жатады кальций карбонатының құрамында оттек екі валентті кальций екі валентті металл сондықтан үштен екіні алып тассақ көміртек төрт валентті көміртек төрт валентті бірақ оттектің саны үшеу сондықтан ү бйланыс шығады төрт валентті болу үшін біреуін жұптаймы оттек келеді оттек келеді оттек келеді үш оттек келді оң жақтағы оттегі валентілігін алды сол жақтағы мен жоғардағыға бір бір валенттілігі жетпейді значит ол мынау бір валентілік шығарады мынау бір валенттілік шығарады бірақ келетін бір ғана кальций жаңағыдай бізде калий екі т деп тұрған жоқ бұл жерде біз екі калий келетін еді сондықтан мына жаққа қоясың мына жаққа қоясың екі калийді қойсаң нормально ал енді кальций екі валентті ғой сен оны мына жерге біреуіне ғана қоя алмайсың сен кальций екінші валентілігі де оның келуі керек ал бізде басқа келетін атым жоқ сондықтан мына оттектің валенттілігіне мына оттектің валентілігіне, валентілігіне екеуінің ортасына кальций келеді екен да екі валентілігін алып тұр екеуі де тыныш оттекте өздерінің валенттіліктерін алды ортаға екі валентілігін шығару арқылы сол екі валенттілікке кальций келді осындай нюанстарға мұқият болуды ұмытпаңдар сонымен бұл кальций карбонатының құрылысы сәйкес сигма пиді санайтын босындар, бірінші сигма екінші сигма үшінші сигма төртінші сигма бесінші сигма пи сигма байланыс мұнда жұпталып тұрған біреуі пи демек алты байланыс бар оның бесеуі сигма біреуі пи байланыс екен қосымша мына ә, жерге тұздарды жазып кетейін өз беттеріңше жазып көріңдер калий фосфаты сосын барийдің сульфаты содан кейін Ұм, так кальций нитраты дейінші мына жерде бір подсказка нитрат екі тұр демек сен екі нитратты салып аласың нитратта азот бес валентті екендігін ұмытпаңдар жалпы мына жердегі азоттың валенттілігін есептей алмай жатсаңдар қышқылын есімізге түсіреміз шо үш деген ол жерде отег он секіз сотек плюс бір азот плюс бес сәйкес мына жерде де ол плюс бес болады қышқылында қанша валенттілік көрсетсе негізгі бейметалл кез келген тұзында сонша валенттілік көрсетеді демек азоттың бес валент екендігін ескеріп үш оттегімен мен екі нитратты салып аласыңдар сосын сол жерде жетпеген валентілікке бір кальций келуі керек осыны ескеріп мұқият өздерің салып көріңдер үшеуі сендерге қосымша тапсырма кеттік келесі сонымен бізде иондық байланысты қарастырып болдық құрылысты ашып жазған кезде нюанстарын айттық енді бізде үшінші байланыс металдық металдың атомдары металдың иондары бос электрондарының арасында түзіледі мына жерде міне несі тұр жалпы схемасы бұл металдыққа бас қатырмаймыз жеке металдар темір хром алюминий магний деген секілді жеке жүрген кезде яғни 0 тотығу дәрежесінде деп айтайықшы ешкімге электрон бермеген кезде ешқандай қосылысқа түспеген кезде ол металдық байланысты көрсетеді екен егер ол уже фером екі оүш болып кететін болса бұл уже иондық байланыс себе қасында оттек жүр ал жеке темір болса ол уже металдық байланыс болады келесі төртінші байланыс бізде сутектік байланыс оң полюс деген сутек теріс полюс деген оттек теріс полюс деген фтор теріс полюс деген азот атомдарының арасында түзілетін отбасылық байланыс әдейі астын сызып қойдым себебі бұл оңай болу үшін анықтамаға қосылды сендерге отбасылық деген сөз молекулалардың арасында түзілетін мына анимация менің көрініп тұр ма міне айналып жүр төрт молекула қараңдар төрт молекула бірікті міне судың тамшысын берді сәйкесінше молекула аралық байланыс осыны ескеріңдер бір судың молекуласы болатын болса мысалға аш онда сен ол жерді қарайсың әрине бұл жерде екі сутек атомы бір оттек атомы бар аралығындағы байланыс әрине ковалентті полюсті біз бүйтеміз міне бір оттек екі валентті екі сутек келеді ковалентті полюст екені көрініп тұр ал енді тағы бір сутек молекуласы мына жерде ой точнее тағы бір су молекуласы мұнда тағы бір су молекуласы Мұнда тағы бір су молекуласы болса ө, оң деген сутек теріс деген оттек демек бір судағы сутек екінші судағы оттекпен ол судағы сутек тағы бір молекуладағы оттекпен ол судағы сутек тағы бір молекуладағы оттекпен байланыс құрайтын болса осы аралықтағы байланыс бізде сутектік байланыс болады екен міндетті түрде оң сутек теріс полюс оттекпен болуы керек бірінші мысал ретінде бұл су оттек болған жағдайда екінші теріс полюстенгені ал енді теріс полюстеңгені фтор болған жағдайда ол аш фтор сәйкесінше міне құрылысы жазғанда әрине ковалентті полюсті бірақ тағы бір аш -фтор болса тағы бір аш фтор болса оң енген сутек теріс енген фтормен ол жақтағы сутек келесі молекулада теріс енген фтормен сөйтіп сөйтіп жалғасып сутектік байланысты түзе алады келесі үшінші жағдай ол сутектің жанында азоттың болу яғни теріс полюстенген азот бұл мысалға біз аммиакты келтіре аламыз аммиактың сулы ерітіндісінде сутектік байланыс болады құрылысын жазатын болсақ азот үш валентті бүйтіп үш сутекті жаза салайық міне вроде ковалентті полюсты бірақ тағы бір аммиактың молекуласы болатын болса оң полюстенген сутек келесі молекуладағы теріс полюстенген азотпен дәл солай мына жақтағы сутек келесі молекуладағы азотпен сөйтіп сөйтіп байланыс құрап бізде сутектік байланыс түзеді екен сутектік байланысқа тән сипаттама бұл заттар сұйық күйде болады олардың сұйық күйде болуы яғни аммиак негізі газ бірақ ол сұйық бола алады оның сұйық болалуы сутектік байланыстың әсері егер сутектік байланыс түзбесе ол сұйық бола алмас па еді мысалға мынаны жаттап міндетті түрде сутектің жанында теріс полютенген бірінші оттек ол су молекуласы екінші фтор ол фтор молекуласы үшінші азот ол кезде бізде аммиак молекуласы осы үштікті жаттап алыңдар тестте себебі осыны сендерден сұрайды кеттік келесі мынадай сұрақ ковалентті полюссіз байланысы бар заттар дейді полюссіз екі бірдей бейметалдың арасында түзілетін болса демек ол хлор молекуласы екі хлор атомы сутек молекуласы екі сутек атомы қалғандары сәйкес емес мысалға аш хлор ковалентті полюсті кальций адид иондық натрий сульфид иондық су молекуласы әрине ә, сутектік деп қарастырамыз су деп келетін болса немесе молекула ішілік дейтін болса бұл ковалентті полюсті молекуланың ішіндегі атомдардың арасындағы байланыс полюсті ал молекула аралық байланыс сутектік келесі натрий хлор иондық мынау ковалентті полюсті сонымен екі дұрыс жауап бар екен байланыстарды қарастырып болдық енді бізде кристалдық торлар жалпы кез келген заттың формасы болады да сол бізде тор болып табылады торлардың түйіндерінде атомдар немесе молекулалар немесе иондар орналасуы мүмкін соған сәйкес бізде кристалдық тор төртке жіктеледі біріншісі атомдық кристалдық тор сәйкес түйінде атом орналасады арадағы байланыс бұл жерде ковалентті болады мысал ретінде жазылып тұр міне алмаз графит қызыл фосфор қара фосфор бор карборон кварц құм кремний бұл жерде карборон дегеніміз кремнийдің карбиді жазып алыңдар кварц құм дегеніміз кремний оксиді және таза кремнийдің өзі де атомдық кристалдық тор болады екен физикалық қасиеттері бұл атомдық кристалдық торға сәйкес қатты болып келеді балқу температурасы жоғары болып келеді және суда ерімейді бұл заттар сендерден осы мысалдарды сұрайды сондықтан көбі атомдық кристалдық тордан қателесіп жатады сол үшін әдейі міне сендерге мысалды беріп қойдық жазып алыңдар мына суретте бізде алмаздың кристалдық торы көрсетілген алмаз бен графит көміртектің аллатропиялық түру өзгерістері кеттік келесі молекулалық кристалдық тор сәйкесінше түйінде молекулалар орналасады міне көріп тұрсыңдар ма бір түйінде екі шарик жүр демек молекула екі атом жүр деген сөз ғой мысалға сутек екі немесе хлор екі болуы мүмкін бөлек бөлек орналаспайды бір түйінге екеуі бірден орналасады хлор екі, орна екі болып сәйкес бұл жердегі байланысты ковалентті газдар жатады хлор екі н екі оттек екі сутек екі деген секілді және ақ фосфор жатады ақ фосфор бізде п төрт күйде молекулалық күйде жүреді осыны жазып алыңдар кристалдық торының типі деген сұрақ бар молекулалық деп белгілейсіңдер физикалық қасиеттері газдар ға, және ұшқыш қатты заттар болып келеді бұл ұшқыш қатты затқа йодты келтіруге болады мысалға йод галаген газ емес бірақ сонда да екі деген индекспен молекула күйінде жүреді деген болатынбыз ә, алдыңғы сабақтарда сәйкесінше бұл да молекула кристалдық торды береді сосын бір ескерту бізде инертті газдар бар ғой кестеде сегізінші топтағылар неон гелий де, аргон деген секілді олар газдар бір атомды бейметалл газдар деп аталады екі атымды емес бұлар ә, сегіз электрон толық олардың сыртқы қабатында олардың жұптаспаған электрондары жоқ барлығы жұптасқан мына хлор екі сутек екі дегендер жұптаспаған электрондарын ортаға тастап саған тиесілі маған тиесілі деген механизм жаңағы алмасу сол бойынша молекула бере алады ғой алмалада жұптаспаған жоқ ортаға тастайтын электрон жоқ сол үшін бұлар инертті сол үшін бұлар қосылыс бермейді дәл солай бір бірімен де байланысқа түсе алмайды бұлар бірақ газдар ең қызығы осылар молекулалық кристалдық тор болып келеді тессе сұрақ бар инертті газдардың кристалдық торын сұраған газ екендігін ескересіңдер бірақ молекула болмаса да бір исключение осы кристалдық тордың типіне біз жатқыза береміз осыны ескеріңдер ә, тесте белгілеуді ұмытып кетпеңдер кеттік келесі үшінші металдық кристалдық тор сәйкесінше металдық байланыс жеке металдардың арасында мысалға мына жерде алюминийдің суреті көрсетілген жаңа біз анықтамасын айттық қой металл атомдары металл иондары және металл электрондарының арасында түзілетін байланыс деп міне мына жерде тұрған бос домалақ так міне бос домалақ бізде металл атом мына жерде тұрған плюс ол металдың ионы катион мына жерде тұр жүргендер бұлар электрондар осылардың арасында байланыс түзіп тұр екен кристалдық торда да сәйкес ол бөлшектерді көруге болады металға қандай қасиет тән болса сол физикалық қасиеттеріне жатады бұл байланыстың электр өткізгіш пластикалық жоғары жылу өткізгіш жылтыры бар деген секілді кеттік келесі металдық кристалды тордың түрлері бар бірінші кубтық көлемді орталықтанған қаттылығы төмен жеңіл металдар жатады бұл жерге литий натрий цезий деген секілді сілтілік металдарды жатқызамыз яғни әр металдың былайша айтқанда кристаллд торының пішіні әртүрлі фигурасы әртүрлі деп қарастырсаңдар болады кубтық бүйірлі орталықтанған иілгіштігі жоғары алюминий тағы да күміс алтын деген сынды металдарды жатқызуға болады және гексагональды бар бізде иілгіштігі төмен ол жерге біз магний цинк сынды металдарды жатқызамыз осыны міндетті түрде жазып алыңдар бұл сендерге керек келесі бізде төртінші иондық кристалдық тор сәйкесінше түйіндерінде катиондар мен аниондар кезектесіп орналасатындар себебі жаңа айттық натрий атом күйінде тұр хлор атом күйінде тұр натрий өзінің сырттағы бір электрон беріп жібереді хлор сол электронды алған кезде натрий катион болады сәйкесінше хлор анион болады да екеуі бір бірін тартып натрий хлор деген толық қосылысты бере алады міне бұл жерде де натрийдің катионы міне жасыл бізде натрий катион қызыл бізде анион деп тұр анион катион анион катион кезектесіп орналасқан байқасыңдар физикалық қасиеттері балқу температурасы жоғары болып келеді суда еритіндер ұшқыш емес және тоқ өткізетіндер көбіне тұздардың сипаттамасы бұл сонымен төртінші кристалдық тор болды атомдық бар екен молекулалық бар екен иондық бар екен түйінде иондар орналасады және металдық бар екен все қиын емес келесі кеттік мынадай тесттің сұрағы кристалдық тордың түрлері дейді қараңдар түйінде екі шарик жүрсе ол молекула бізде қашанда бірінші ол молекулалық екінші міне плюс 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 ортада точкелер жүр бұл металдық кристалдық тор екендігі белгілі себебі бұл иондық бола алмайды иондық болса плюс минус плюс минус болып жүру керек қой сондықтан молекулалық және металдық дегенді белгілейміз жауап б нұсқасында кеттік келесі кальций хлор екі п төрт селицумо екі заттарындағы рейті бойынша кристалдық тордың типтерін табу керек кальций хлор екі бұл иондық байланыс металл бар бейметалл бар бұл жерде хлор электронды алып тұр кальций электронды беріп тұр сәйкес плюс минус болса бұл иондық п төрт дегеніміз п төрт күйінде осылай жүреді да сәйкес молекула болады ол әр түйінде п төрт болып орналасу керек ал селицимо екі ол қатты зат ол кварц ол құм ол суда ерімейді сондықтан да атомдық кристалдық тор демек иондық молекулалық атомдық деген вариантты іздейміз ол бізде а нұсқасында екен қиын емес өте оңай әр қосылысты мұқият зерттеп барып қарастырасыңдар Кетті келесі осы байланыстың әсерінен су сұйық күйде болады дейді әрине сұйық күйде болу сутектік байланысқа негізделген келесі міне мына соңғы сұрақ бізде сутектік байланысқа бейім қосылыс дейді әрине фтор сутек -сүйік. галаген сутектерді беріп қойған ғой бұл жерде иод сутек брон сутек деген секілді именно фтор оң полюс деген сутекті тағы да қайталап айтамын теріс полюс деген фтордың теріс полюс деген оттектің немесе теріс полюс деген азоттардың арасында болады бір молекуладағы сутек екінші молекуладағы фтор екінші молекуладағы оттек екінші молекуладағы азот деген секілді осыны ескеріңдер сонымен осы жерден бізде химиялық байланыстар және кристалдық торлар тақырыбы аяқталды мұқият қайталап көреміз қажет жерлерін жазып аламыз және тапсырмаларды мұқият орындаймыз сау болыңдар келесі кездескенше